Кеше қатып тұрды. Почтаға кіре алмадым мен. Майлору почтаға. Қиын болды ма? Я бүгін сабақ өткізу қиындау болды. Қайта-қайта үзіліп кете берді. Ну, қазіргі бала үйде оқып жатыр ғой, сондықтан сөз ішіп саған әрине дұрыс емес. Сертификатты орнаттыңыз ба? Таңертең орнаттым. Орнатқаннан кейін істеді. Бірақ орнатып жатқанда не безопасный сеть деп шығып тұрды. Адамдар, которые это настроены против правительства нашего. Сосын бақылағысы келеді деп. Митингтер болып жатыр. Тағы бөтен жағдайлар болып жатыр, неше түрлі. Солай емес пе көріп тұрсыз ғой. Сол себептен дұрыс та шығар, тексеру керек те шығар. Бәрібір олар бастықтар өз білгенін істейді ғой, бәрібір сіз бен менен сұрамайтын шығар. Проверяет, наверное, безопасность. Сайлауға қарсы, может, өздерінің политикасы шығар, солай деп ойлаймын мен. Әйтпесе ол интернетке қандай қатысы бар? Митингтер болады деп ойлайды, наверное, вот сондықтан, наверное, блокирует, я так думаю. Но у нас свободная страна, мы имеем право заходить, знать, что творится у нас в стране. Дұрыс емес деп ойлаймын.